Урал қаласындағы достық, дружба, даңғылына бүгіннен бастап Нұрсұлтан Назарбаев есімі берілмек. Өзгеріс енгізілмес бұрын аномастикалық комиссия мүшелері осы көшенің бойында орналасқан Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде болып жергілікті жұртшылықпен жүздесті. Кейін қалалық мәслихатта тиісті шешім қабылданды. Жалпы ұзындығы 6 шақырымға жуықтайтын даңғыл шаһардың тарихи бөлігінде орналасқан. Көше көне сәулет ескерткіштерімен көрікті. Нұрсұлтан Назарбаевтың атымен үлкен даңғылды атауы қалалық мәслихат депутаттарының тарапынан, халық тарапынан қолдау тауып отыр. Астана қаласының құрылуынан бастап өзінің жаңағы жобасын құрып, оны өзінің сол деңгейге жеткізіп, оны әлемдік деңгейге, халықаралық деңгейге дейін таныта білуі қазақ елін, соның ішінде Қазақстан Республикасының бұл тұңғыш елбасымыздың нәтижелі еңбегінің нәтижесі деп білеміз.